Түркістанда Астана қаласы әкімдігінің музыкалық жас көрермен театрының Астанадан киелі Түркістанға сәлем атты гастрольдік сапары басталды. Елордалық театр саңлақтарының өнер сапары 10 маусымға дейін жалғасады. Осыған орай өңірлік коммуникациялар қызметінде аталған театрдың директоры Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Асхат Маемиров пен театр актерлерінің қатысуымен брифинг өтті. Брифинг барысында алғаш болып сөз алған театр директоры Рухани Астанаға жасаған сапарының мақсаты сондай қаржылық пирамидаға тосқауыл қою және қаржылық сауаттылықты артыру бойынша өнер майталмандарының қосып жатқан үлесі туралы баяндады. Киелі Түркістан өлкесіне келген сапарымызда көрермен назарына Исабековтың Гауқартас, Умарованың Шәмші, Булгаковтың Өлі Жандар, Әуезовтың Абай Тоғжан, Мұраттың Махаббат Барма қойылымдарын ұсынатын боламыз. Сондай сапарымыздың қорытынды күнінде сахна әлемі деп аталатын концерт қойылымы ұсынылады. Театрымызда бүгінде 70-ке жуық актер бар. Түркістанға келмес бұрын біз Қазақстанның батыс аймағын аралап өнер көрсеттік. Біздің Түркістанға келуімізге Түркістан облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаменті үлкен қолдау білдірді, деді Асхат Максим. Халықпен осы өнердің ортасында бізде алтын көпір болайық деп, бір жағынан осы экономикалық қауіпсіздік өркендеу мен тұрақтылық кепілі атты акцияға қатысып жатырмыз. Енді бұл акцияның мақсаты да сол, халықтың әсіресе мына жастардың ортасындағы экономикалық тұрғыдағы сауаттылықты арттыру және олардың мынау құқықтық қоғамда өмір сүруіне бағыт бағдар беру және олармен рухани тұрғыда бір қарым қатынас жасау. Сапар барысында Түркістан қаласындағы театрлармен әріптестік байланысты нығайту мақсатында меморандумға қол қойылады. Брифингде театр актрисасы Инабат Резабекова гастрольдік сапар аясында театр ұжымының өңірдегі университет студенттерімен, Түркістан облысы ақсақалдар кеңесімен, белсенді жастармен, қоғамдық бірлестіктер және зиялы қауым өкілдерімен кездесу өткізетіндігін жеткізді. Сондай-ақ театр актері Игілік Оразалы акция аясында көрерменге рухани күш қуат бере алсақ, бұл театр ұжымының бір миссиясының орындалған екендігін жеткізді. Сонымен қатар театр актері Нұржан Тыныбек Түркістан қаласына келгендегі сапардың сәтті басталғандығын баяндады. Алла бұйырса, сіздерге жаңағы рухани азық береміз деген ниеттеміз. Осылай театрдың дегенде жалпы өнердің жаңағы театр енді алатын болсақ таза түрі ғой жаңағы. Сол секілді сіздерді бір табиғи жанды жүрекпен көретін спектакльдерімізбен сіздерді қуантамыз деген ниеттеміз. Және де біздің спектакльдерді жақсы тамашалайсыздар деген ниеттеміз. Жалпы бұл театрлық енді біздің қойылымдарымыз жалпы дәстүрді қазақ елінің қазағымыздың дәстүрін көрсетке жатырмыз. Астаналықтар сапар аясында рухани астаналық жастарға 6 бірдей туынды ұсынбақ, соңғы күні сахна әлемі деп аталатын концертпен қорытындыланады. Күнту Арынбек, Қанат Жүнісбеков, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.